ел жаңалықтарымен жалғастырайық алматыда бюджеттен 423 миллион теңге ұрлаған мемлекетті қызметшілерге сот үкімі шықты қаражат ауыл шаруашылығын дамытуға бағытталу өте еді бұл туралы жемқорлыққа қарсы қызмет агенттігі хабарлады медеу аудандық соты ауыл шаруашылығы және ветеринария басқармасының бұрынғы басшысы мен үш қызметкерді бюджет қаражатын үшін кінәлі таныған олар жеті жылға бас бостандығынан айырылып отыр сондай ақ қызметтен өмір бойына шеттетілді